Жастардың жаһандық дамуға қосқан үлесі энергияны тиімді пайдалануды насихаттау, азаматтық қоғам мен халықаралық ұйымдар арасында ынтымақтастық орнату. Осы мәселелер жастар бейбітшілік пен даму үшін деген тақырыппен өткен форумда талқыланды. Шара 12 тамыз халықаралық жастар күніне арналды. Жиында еріктілер бағдарламасының қолдауымен Біріккен ұлттар ұйымының өкілдігі ұйымдастырды. Қатысушылардың айтуынша, қай елдің болмасын әлеуметтік экономикалық тұрғыдан тұрақты болуы білімді, ақыл ойы терең жастардың қолында. Сондықтан олар қоғамның жетекші күші саналады. Бейбітшілік пен дамуды көздеп отырған бүгін үлкен форум. Бұл деген біздің жастарымыздың дәстүрлі құндылықтарды сақтау бойынша, жастарымыздың бітімгершілік пен бейбітшілік құндылықтарына берік болу бойынша үлкен маңыздылыққа ие деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден бүгінгі екінші өзекті мәселе әрине климаттағы өзгерістер. Осы үрдіске жастардың қазіргі жас кезінен бастап баулануы ол деген жалпы әлемдік деңгейде үлкен жақсы қозғалыс.